орталық мұражайына қош келдіңіздер. Мұражай 1989 жылы Ыбырай Алтынсарин мектебінің түлектерінің үндеуімен қайта қалпына келтірілген болатын. Мына жерде көріп тұрғандай, бұл диорамада ең алғашқы мұсылман мектебінің көріністері. Шығыстың жұлдызы Аристотельдің ізбасары Абу Насыр әл-Фараби. Әл-Фараби 870 жылы Фараб қаласында дүниеге келген. Біздің мұражайдың құнды жәдігерлерінің бірі Құран Кәрімнің төрт нұсқасын көріп түсті. 1903-4 жылдары ашылған мектептердің бірі ол Мамания. 1941 жылы ашылған Жәңгір ханның тұсындағы мектеп екен. Бұл мектептің негізгі мақсаты бай хан сұлтан отбасына шыққан ер балаларды жоғарғы әскери орындарға даярлау болатұғын. Екіншісі 2-нің жарлығы бойынша 1789 жылы Айырбас сарайы ашылады. Айырбас сарайының негізгі мақсаты байлардың мал-мүліктерін, зергерлік бұйымдарын және де тағы да басқа құнды заттарын ақшаға айырбастау болатұғын. Ағартушы, педагог, этнограф, ғалым Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы 26 қазанда Қостанай облысы қазіргі Затобол жерінде дүниеге келген екен. Жастайынан атасы Балғожа бидің қолында тәрбие көреді. 1844 жылы Орынбор қаласы шекара комиссиясының жанынан мектеп ашылмақшы болады. Бұл мектептің негізгі мақсаты балаларды хатшылыққа, іш қағазды жүргізуге даярлайтын мектеп болатұғын. Бірақ бұл мектеп 53 жылы ғана ашылады. 1846 жылы Балғожа бидің жазған хатының көшірмесі бар. Бұл хатында Ладыжинский мырзаның атына менің немерем Ыбырай Алтынсаринді қабылдау жөнінде өтініш хаты екен. Ыбырай Алтынсарин 1853 жылы осы мектепке қабылданып, 57 жылы үздік тәмамдайды. 1860 жылы Орынбор басқармасынан хат келеді. Хатта Шалғайда тұрған Торайға барып мектеп аш деген ұсыныс болатұғын. 1860 жылы небәрі 19 жасында Торғайға келіп, нағаш жұртының көмегінің арқасында 4 жыл бойы қаражат жинап, 1864 жылы қақаған қыстың ортасында 8 қаңтарда ең алғашқы қазақ-орыс 2 кластық мектептің бой көтерледі. Сол мектептің жоспары және де фотосуретін көріп түсті. Қоңыраулары және де 19 ғасырда Торғайда шығарылған күйдірілген кірпіштердің 1-2 данасын көріп түсті. Ыбырай Алтынсаринді жақын достарының бірі Николай Иванович Ильминский мырза 1864 жылы мектепті ашқаннан кейін өзінің досына хат жолдайды екен. Мектепті ашып қана қоймай, мектептің ең алғашқы ережелерін енгізеді. Ол 10 тармақтан тұрған екен және де балалардың біргелігі мектеп киімі. Бұл киімді балалар салқын уақытта, күзгі уақытта киген екен. Уақыт өте мектептердің саны көбейе бастайды екен. Оның бірі болыстық мектептер, ауылдық мектептер, мектеп-интернаттар, 2 класты училище. Және де ең соңында қыздарға арналған мектеп интернаттарда ашыла бастайды екен. Ыбырай атамыздың тағы танылған қыры ол баспа келетінде болса, Букварьле Киргизов, Киргизская хрестоматия және де начальное руководство по обучению киргизов русскому языку деген кітаптары. Және де балаларға арналған сол 19 ғасырдың байлар мен кедейлерінің өмірін сипаттайтын қос персонаж Асан мен Үсен кітабын көріп түсті. 1880 жылы қазақ газеті Ыбырай Алтынсарин қолжазба күйінде әзірлеген, бұл газетіміз 8 беттен тұрған, бірінші 4 беті қазақ тілінде болса, келесі 4 беті орыс тілінде. Ыбырай Алтынсариндағы табылған қырлардың бірі ол этнограф ғалым ретінде, оған дәлел қос очеркін көріп тұрсыздар. Ұстаздың киген киімі, Ыбырай Алтынсариннің отбасына тоқтала кетсе, кіші жүз Жаппасұлынан Айғаным деген қызға үйленіп, біраз уақыттан кейін 3 баласы дүниеге келеді екен. Шәрипа, Абдрахман, Абдулласы. 1889 жылы науқастан кейін Ыбырай атамыз көз жұмады. Ол туралы хабар Оренбургский листок газетінде жарияланады. Өте қолөнер училищеде өз есігін айқара ашады. Бұл училищеге түскен ер балаларымыз ағаш ісмерлігі немесе аяқ киім жөндеуге үйренсе, қыз балаларымыз тігін тігіп, кілем тоқыған екен. Ыбырай Алтынсаринның ізбасарлары Ғабдуғали Балғынбаев, Майоров және де дәрігері Мұхамеджан Қарабаев мырзаны көріп түсті. 1891 жылдан бастап мектеп интернаттар ашыла бастайды қыздарға арналып, оның бірі Торғайда, Қостанайда, Қарабұтақ және де Ақтөбеде ашылған екен. Ыбырай Алтынсаринның туыстарына тоқтала кетсек, Жұмағұл Қошанова, немеренісі Ахметбек Балғожин және де керемет жазушы апамыз Мәриям Хакімжанова. Сонау 1864 жылы Ыбырай Алтынсарин ашқан мектепке небәрі 14 бала қабылданған екен. Мына жердегі суреттерде қазіргі таңда Торғайда 3 мектебіміз жұмыс атқаруда. Сол 3 мектептерінің оқушыларының фотосуретін көріп түсті. Алтынсарин қайтыс болғаннан кейін ауылды жерлер, қалалық мекендер өздерінің көшелерін Ыбырай Алтынсарин есімімен атаған екен. Соның бірі Алматы қаласында Қостанайдағы мазарын көріп түсті. Және де арқалықтағы Ыбырай Алтынсарин атындағы
педагогикалық институты және де Қостанайда орталық алаңда тұрған Ыбырай Алтынсарин ескерткіші және де Торғайда тұрған мына жердегі көшесін көріп тұрсыздар. Мына экскурсияны тыңдағандарыңызға рахмет. Сіздермен түсіндірген мен ғылыми қызметкер Жақсылық Қуанбергенов қуаныш қызы.